Армагайын, әскерге бару, соғысқа бару мен бірдей болып барады. Келісесіз бе? Сау кетет, өлі келет. Есті барат, есінен адасып қайтады. Я дұрыс, ер отанды қорғау тиіс. Ал отан қорғап жатыр ма ерлерін? Дәл қазір айтамыз, бұл негізінде. Жамбыл облысындағы жағдайды барлығы естіген болар осы кезде. Маңғыстаудың тумасы отан алдындағы борышын өтеп жүріп, ажал құшты. Командирдің сөзінше, марқұм екі тәрелке ботқа жеп алып, сапта тұрғанда бас айналып құлаған екен. Туыстары каша жегеннен адам өле ме деп, екі-үшті жауапқа күмәнмен қарап отыр. Расымен, ботқа жегеннен адам қаза тапса, баяғыдақ балабақша мен мектептердегі асханаларда адам қалмайтын еді ғой. Әлібек Қалбайдың туыстары марқұмның денесі көк ала қойдай. Оны ұрып соққанына сеніндіміз дейді. Негізінде қаза тапқан сарбаз іші сезген болу керек, әскерге барғысы келмепті. Оған айыппұл саламыз деп қорқытқан. 12 сәуір күні Ақтау қаласының әскери комитетіндегілер Әлібекті жұмыс істейтін жерінен алып кетіп қамап тастайды. Оған дейін де әскерге кетпесең айыппұл саламыз немесе сотталасың деп соңына түсіп жүрген. Қазір ел бойынша әскерге шақырту жүріп жатыр. Бірақ жыл сайын осындай жаңалықтардан соң отан алдындағы борышын өтеуге құлық танытпайтындардың қатары сиремесе көбеймей тұр. Оған дәлел Шымкентте бір апта бұрын жас жігіттерді қуып жүріп әскерге күштеп алып кетіп жатты. Оларды қой құрлы көрмей көлікке тиеген видео әп сәтте әлеуметтік желіде таралды. Осыдан ақ әскер қатарында сап түзегісі келмейтін жігіттердің көп екенін аңғарасың. Ел азаматтары не дейді? Тыңдайық. Дедовщина немесе ұрып соғу немесе ауру болып немесе маңғыстаудағы жағдай қайтыс болатын жағдайлар әскери салада біраз олақылықтың бар екенін байқалтты. Енді бұл салада негізінен біраз тексерісті жүргізу керек осы қылмысқа байланысты. Әскериге жіберер алдында сол өтейтін жылдарын есептеп өмірін сақтандыру жолдарын қарастырса баланың денесіне жарақат деген жағдайда компенсациясын төлеу керек деп есептеймін. Қазіргі кезеңдегі қорғаныс министрлігі осы болып жатқан әрекеттерді қатаң алдын алып, жағдайларды жақсартып, азаматтардың әскерге баруын арттыру, құлшынысын арттыру керек деп ойлаймын. Енді қай жігіт камера алдында мен әскерге барғым келмейді деп айтады. Барлығы барғысы келеді, бірақ жас жігіттердің өзі қорғаныс министрлігіне шұғыл реформа керек екенін түсініп отыр. Әйтпесе, соңы жақсылыққа апармайды. Бұны әскери салада көп жылдар қызмет еткен Файзолла Кәменов те айтып отыр. Сөзінше, өзі Украинаның батысында борышын өтеген, сол жылдары саптағы бір сарбаз өлді дегенді естімепті. Темірдей тәртіп жалпыға ортақ. Себебі сол саланың басығасында жүрген тұлғалардың жауапкершілігі өте мықты болған. Міне, біздің жауаптылар осы қасиетінен айырылып қалған. Темірдей тәртіп, егер взводтың командирі таңертеңнен кешке дейін біз 2-2 жыл соны сол жеке құраммен білсең, түнде қарай сен кеткен кезде мына жерде қандай сержант бар, қандай тіс қатқан жаңағы уже уақыты келген солдаттар бар, кім әлімжеттік жасайды, соның бәрін біліп уставпен, жарғымен жұмыс істейтін болсаң, ондай командирдің ішінде болмайды. А қазір өкінішке орай 30 жылда біздің әскери білімнің сапасы төмендеп кетті. Әскери идеология жоқ, жемқорлық. Осы екі себеп біздің қорғаныс саласын төменге тартады. Тәжірибелі Файзолла Кәменовтің пайымы осындай. Жас жігіттердің әскерге деген құлшынысын шұғыл ояту қажет. Әйтпесе, бұл дерт. Бұны неге айтып отыр? Бейбіт өмір сүргін келсе, соғысқа дайындал деген. Бұрыннан келе жатқан қанатты сөзді мысал еткен ардагер елдің ертеңіне алаңдайды. Қазіргі заманда шынымен баланың ойыншығы. Әрбірден соң ол алысқа барып керек жоқ. Біздің бауырларымыз, өзбектердің әскерлері бізден мықты. Олардың жігіттері әскерден қашып атқан жоқ. Ойлайтын нәрсе бар ма? Бар. Не үшін қашып? Одан қара, білмеймін олардың тәртіп. Олар кезінде өздерінен қалған, кеңес одағынан қалған бір де бір әскери анау дайындықты қуып жіберген жоқ. Бүкіл тәжірибелерін берді. Біз сияқты тек қана генералдың жұлдызын алып жүрген жоқ. Басқа-басқа қорғаныспен ойнауға болмайды. Елдің ертеңі, елдің іргесі осы салаға тікелей байланысты. Сол үшін бұл бағыттағы олқылықтарды жедел жою керек. Қадағалау күшейтілсін. Бұл халықтың талабы. Әйтпесе, анасы баласын әскерге емес, соңғы сапарға шығарып салмасына кім кепіл? Қорғаныс саласына сұрақ көп. Бейбіт күнде қару-жарақ қоймасы жарылады. Бейбіт күнде сарбаз қаза табады. Тоқтататын кез келді негізінде.